мынау стойктор деген ерсі салған екен кәдімгідей бағана бір құрбым жіберген әйтеуір анау жек көрші ана оценка жасап берші деп көп беріп жүрді негізінде алып тұрды ғой еще мынаны берді не деген білесің да білмеймін онда не істесем болады бір далаға барып қыдырып қайтпадық па ана мынау дегендей мына несіге не болған жүреді полицейский жоқ мына жительдер қаяқта житель шыны ма бағана мен киноға барып келейік анауында жиналып шақырамыз деп может бір жақ жинап жатқан шығар екен бағана мені шақырып жатқан ассалаумағалейкум о міне че там житель қалайсың че там басқа жительдер қаяқта бүгін киноға барамыз анамын деп отыр еді короче сол қанаяқта тұрған полицейский көріпсіз ба көрдім конечно ты че көзім соқыр емес көріп тұрмын короче олар бәрі сол полицейскийді қашып жүр білмеймін сол полицейский тисе ма бір бәлекен жынды ма сонда олар полицейский өзінен өзі келіп тисе ма или наруша бірнәрсе ережені бұзған үшін ба жоқ өзінен өзі келіп тисе береді екен сен оны қаяқтан білесің жоқ бағана өзім кітапта қарап отырған кезде көргенмін жарайды онда жай не деген бәле бәс анау не үшін мін жүр екен ғой че там жительдер қалайсыңдар sok не сен үшін алайын тисе бір жаққа тығылып біз мына жақта жан жаққа тығылып жатырмыз пока что не үшін сонда не үшін тығылу керек жынсыңдар ма сол ана полицейскийде тығыламай жүрміз сол ана жақтағы полицей не істеп қойды сонша мына жақта жарты жиналып отыр жан жаққа қашып жатыр білмеймін что-то барып ана полицейскиймен сөйлесу керек ал бақытжан сәлеметсіздер сіздермен бірге sok және де бұл видеода сіздермен бірге осы полицейскиймен не болып жатқанын шешетін боламыз және де ауылдағы жителдер не үшін полицейскийден қашып жүргенін білетін боламыз достар бұл видео басталмастан бұрын давайте каналға тіркеліп лайк басып комментарийға молодец жаңа видео түсір анамды жазып кетейік ол сіздер үшін оп оңай ал мен үшін өте не десем приятно маған өте сондай комменттер ұнайды және де каждый комментті лайк істейтін бола ма анау дегендей онда давайте достар подписаться деген қып-қызыл кнопканы серғып тастайық еще лайк басып комментарий жазып кетейік онда пока что мына жаққа бара берейік че там полицейский қалайсың да кім что не қоятын сен әлем шығарсың ба сен жай ғана жарайды не болды соншалықты ана жақта жительдердің бәрі сене қашып жүр ғой тиісіп жүр анау мынау дейді ғой қайсысы қай житель тиісіп жүр ма не дейсің басын істемей қалған ба сен сонда тиісіп жүр деп смело жүре бер артқа қарамай жын деген соң тиісіп жүре беретін кімсіз сонда полицейский болсаң тиіспей жүрсе кішкене енді ол адам житель ғой енді өзім білемін да бұяққа полицейский болды мэр кетіп қалды прокурор адамды ұрып кетіп қалды сол үшін өзім білемін сен өзім біле не қойған кезде біз қазір барамыз заявление жазып жүреміз саған ана жительдер заявление жазбайды өйткені заявление жазатын адам емес ана сол ғой мұртыңды қырмайсың ба не деген бәле анау заявление бәрібір маған конкретно мен скоро кетіп қаламын сол үшін бәрібір мұртымды қырмаймын ұнайды өзіме мұртымды ұрайын давай онда шынды көз ғой тоқта екен мен сені ұстап аламын да берге ақша төлейсің сол үшін не үшін төлеймін шынысың ба не үшін төлеймін соны айтса сен конкретно не үшін сол түсіндірші не үшін төлеуім керек екен сен маған келіп әңгіме айтып тұрсың сол үшін төлейсің әңгіме айтқан кезде мен соны ол үшін төлемеймін мен жаман адам екенсің жоғал барай шынды екен ғой деген мынау жанды көшкен полицейский деген жынды ма өзінен өзі қуып ана жақта бәрін тесіп кеткен сен мынау полицейский туралы маған компромат па бір нәрсе істеу керек екен че-то нечисто онда бүгін достар мынау полицейскийдің үйі походу өйткені осы кеше болмаған әйтеуір бүгін сапсыған сияқты походу ақшасы көп сияқты қарасақ та қарасаңшы әп-әдемі киімі де
качественно істелінген ақшасы көп сияқты ғой, ана сол жерлердің ақшасын сыпырған сияқты жайды. Оны сосын біле қоямыз оны, достар. Бүгін түнге шейін күте тұрамын мен оны, достар. Ана полицейскийдің үйіне барып бір нәрсе тексеріп көру керек еді, короче, достар. Соны барып тексеріп келемін оны, достар. Ал онда мен әзірше неқта бір жатып демалып алайын десем де неқта отырамын, жатуға болмайды өйткені жатуға болмайды деген кезде төсек әлі дұрыстап қойған жоқпын, сол үшін енді күте тұрамын кішкене. Ал онда давай, достар. Ұйықтап кеттім ғой. Ұйықтап кеттім, тағы да түн болды онда. Осы моментте шығатын кезде келді оны, достар. Мен мына жақта сұмдықта бағана бір заттар сатып өткем, сояқтан мына жақта блоктар дұрып бір жаққа шықпаса қанамнан анықталып қойын. Қайта менде бағана жіберген еле бар емес па? Болды, осылай жетеді деген ойда мен мына жайлап былай кие берейік. Былай дұрып керек болып қалады, анау полицейге жүгіріп шықса бір жақта жайлап бара берейік. Мен полицейский үйі болып жан жаққа қарай басайық. Үйінде жоқ болды ма? Жайлап қарайық нетті. Құрсын бір жақтан шыққап, сосын мен бір жаққа алып жұмыс. Сонлайықта жоқ, шетелдері жоқ екен. Соңына пәтері жақта болмау керек. Үй есігі ашық онан. Болды, есігі ашық болса қайда маған жазымыз. Жоқ кетсек. Үйінде подозрительный бір бәлі жоқ екен. Обычный үй. Бірақ үй үшін ой сияқты емес, бір басқа жақ тұратын сияқты. Өйткені ертең бағана айтты, кетемін осы, скоро кетемін анау деген соң. Походу бұяқ тұрмайды, достар, ол. Ечін не? Бірсен тауыштар шығып отыр. Яқтан ба? Яқта? Дұрсын, қарсы көрекші. Мына жақтың бір жағын дауысы шығып отыр. Біреулер сөйлесіп атқан ба? Яқта? Көтеріп түсіп, жинап алайық, потом өз орнына қойып тетіндей. А то тағы да үйім сындырып тастады деп заявление жазып құрсын. Жайып, мына жақта. Дима! Міне. Я был полицейский қан, что ё-моё, бізде тықып сап мына жаққа. Еді? Біреу отыр шешелер сияқты. Жайлап түсіп көреміз бе қайта? Что там делал? Шетелдер не істеп бізді, сой, қалайсың деп адам, бізде бағанағы полицейский сауал, короче, осы жаққа қамаптан біз бағандан бері осы жақта қинап бізді. Жынды мая бұл несе қаматсайтындай. Не что там, мен сен қорқпандай, как сендерді шығарып аламын деп құтқарып аламын. Сұрам, мұнайқа бір мост сияқты біріне салып түсу керек, мына жителердің бәрін шығарып алу үшін. Ал онда былай көшті сала берейік, осылай. Жителер, алдыма тұрмаш, жоғалшы бір жындай кезу, мен сен құтқарайын деп атсам. Все, міне ресенге салдым мен. Жыным, айтып беріңіз соны, не болды сонда? Ол не үшін ұсталды? Короче, менде былай болды. Ол бізге келді, кесе басады, бәрі бізге шеткен, біз киноға жиналып баратқан кезде. Кесе бастады, сосын біреу үйге кетіп қалды, адамды талқат етіп отыр, күтеді. Жынсынар ма, не үшін дұрыстап айтыңдаршы, бұл сен айтшы той, біреуін тұрсын. Короче, содан кейін ол бізге айтты, егер маған осы 2 сағатта 10 миллион теңге қойып бермесеңдер, болды десеңдер, қалып кетем деді. Су жындамай, су өзінен өзі қамап тастайтындай. Бізде солай айттық қойған, потом бізді моментально қалып тастады. Қанша сағат отсындар бұл жақта? Негізінде 10-15 сағат болды, өйткені бұл алдыңғы түнде ма, осы түнде ма сағат. Бұл бәле, жын. Үстіне шыға берсек. Жарайдың қорқпандар. Ол қаяқта екен білесіңдер ма? Бағана айтып атқаны, магазин арт жағына барамыз, анау деп. Болғанда, сөз рахмет, неғып шыға беріңдер жүріп. Достар, онда біз неғып қамап кеткендерін білдік. Осын бәрі камераға түсіріп алдым. Сосын оған компромат ретінде жасайтын боламыз, достар. Оны жайлап ал магазин аяқты емес пе? Жайлап жан жаққа қарап берейік. Жайлап бұлай қой. Өсектіміз. Брат, еспеш, өтініш, пожалуйста, ақшаны берем. Дедекінде опсы шығып отыр, шын. Жайлап артқа ұшайып құрсын. Сыртпен атағасы. Оғай ма? Мен саған ақша бер деді ғой, берсең. Брат, скоро берем. Құдай деп, ана жағы қабылмаш мен.
қойды ғой мынау танымай не үшін жүріп барсың мә саған мә қызық вообще майнкрафтқа қатып кетті мә саған мынау не деген бәле аурасым сияқты бір бәле екен ана жақта біреумен сөйлесіп жатты ғой жайлап басқа біреу емес па жайлап қарайық че там житель сенікі Соң наконец-то анау қаяқтан мені қинап қалғанда мен ақшаны сұрап маған тиісіп ұрып жатыр. болды қорықпа оны мен ана жақта талдырып тастадым короче болды онда күтер мына жақтан бар үйге қаш онда екен ананың бәрі қазір бригада шақырып ананы алып кетеді қорықпа Сен соң рахмет, мен сен алғысым шексіз. сен онда алғышын шексіз болса Каспий номерін білесің ғой сол деген достар анау полицейский сонда бағанадан бері бұрыннан бері осылай қинап кәдімгі ақша сындырып анау үй жұмысына не үшін келіп қалғансыздар Соң біз сен үйіне қашып келейін дегенбіз ғой, сен анау полицейский қаяқта? ол полицейский не талып жатыр мен жаққа кірмей қойыңдар брачкалар бар жақнама ал достар осындай видео шықты енді бұл жолы біз полицейский не деген жаман адам екенін түсіндік өйткені ол мына жительдердің бәрін тиісіп қойды жыныларса әкімдер де кетіп қалған прокурор анау капитанның бәрі ана айтпақшы званиясын біреуді ұмытып кеттім ғой жайт бәрі оны достар осы видео қарағандарыңызға рахмет лайк басып комментарий жазып каналға тіркелуді ұмытып кетпеңіздер терезеден қарап тұр не үшін қарап тұрсың барайын сол достар онда подписаться қып қосылған кнопканы серғіп тастайық сіздермен болған мен сок давайте достар чао